Келесі тақырыпты мына қамшыға көшейік деп қозғап отырмын. Алдында негізі қылыш пен дүре айырмашылығын айтып кетсеңіз. Енді мына қамшы туралы біраз айтылып жатыр ғой. Жалпы қамшының да өзі әдеп кездеміз енді қалай болса солай айтылып, мына мал сияқты бір сабап сонымен үйрендік те. Мына қателіктер болды. Мына Қостанайда біреуді қамшылаймыз деп кезінде сол ана отырған жынын қозғап жүрген ғой. Ол асылып қалды да, сосын бүкіл ата жолында қамшыны тастатты. Қамшы деген бір не болды, ол көгертеді деді. Айналып келгенде біз тастағанда жоқпыз, оны дамыттық, сөйте-сөйте келді. Қазіргі енді бұл енді бүгінгі жағдайдағы қамшының дәрежесі бір бөлек. Сосын соған бірақ лайықты қазір қазақта азаматтар бақсылық меңгеретін өте аз. Жоқ. Жоққа тәнді қазір. Өйткені оны тақуалықпен қоса бірге жүреді. Адамның мынау қамшылайтын адам, ең бірінші қамшылайтын адам, ол өрісі, жеті өрісі толық болу керек, арасы ауытып болу керек. Мысалы, қазір мен Қазақстан бойынша 3-4 әйелдің ғана қолынан тамақ жедім. Қазірдің өзінде мен осы жүрдің өзінде кеше мына кішірақ болды, келді. Солармен дастарханның басында отырып, өз ісімнен ғана неғым, соның өзінде уландым. Көрдім істен. Мен бұл жұртпен бірге тамақ жей алмаймын. Сосын әрбір нені біліп адамға оны өйткені неге жұрттың сен ауруын алатын болсаң сол иісті сезімталдық бәрін сен оны үнемі тазастау керек. Бұл бірінші мына тақуалық тазалыққа бақсылық дегенді ойлайды да мынау ата бабамнан қона салды мен соны ана кез келген адамды кез келген жерде сосын екінші мына орданың қамшылайтын жер болу керек. Кез келген үйде кез келген орында мен қамшылай беремін деген ол ақымақтық та. Осы да міне қазір көбісі қасірет болып жатады. Бірін бірін алады да қамшылайды, бірін бірін алады да яғни жұқтырады. Қамшымен мына Гиппократтың несі бар ғой, дәрігердің несі мына ауруды көбейтпеу да. Міне сол сияқты мына қамшының несі ол сен ауруыңа ауру қоспау, қот қоспау, керісінше соның ауруына жазылуға мүмкіндік. Міне ол орда, бірақ орда ұстау қазір тағы да мүмкін емес, қиын. Бұлардың бәрі неге? Біз қазіргі жақты да бас киіммен жүру, жаулық тартып жүру, мына таза тамақпен тамақтан азықтану қазір қазақ жерінде мүмкін емес, өте қиын. Өте қиын. Барлық жерде арам. Ең болмағанда тіптен болмағанда туған туысқаныңды шақырып алып, сен аузыңа тық былайды да ана арам асты. Оны сен арам деп айта алмайсың мінекей. Міне осы бұл екінші ма, енді келіп қазіргі енді қамшының өзіне кеп тіреледі. Бұрынғы уақыттарда біз енді кез келген жерден сатып алдық, кез келген қамшыны алдық та, бірақ осылардың бәрі жарамайды енді. Қазір мына маған 9 түрлі қамшы деген кезде мен ойлап едім де, бір мына үлкендігі, кішкентайлығы, баланы сөйтсем, әр қамшының 9 мінезі болады екен. Енді қазір қамшы тоқытып жатқан қамшылардың өзінде қуат бар. Соның өзінде енді осы кезде ғана бұрын маған тапсырма үйеңкіден ғана жасайтын тұғым. Мен сол кезде енді ойладым, бұның да бір мәнісі бар ғой деп. Маған тапсырма үйеңкіден. Үйеңкі ыңғайлы, және үйеңкі ағашы көп, ысырап болмайды бір жағынан, сосын ана қолға ыңғайлы, жеңіл. Сөйтіп үйеңкіден ғана деймін, кейіннен енді осы жағында түсіп, енді тобылғы, тораңғыл, қайың, жаңғақ, үйеңкі. Осы 5 ағаштан 5 түрлі қамшының бар. Бірақ енді қара, осыны айтады, мен көбісі мана хабарласады, тайып маған дейді, тораңғыл ненің тобылғыды сапты болсын дейді да. Неге десем, ой аталарымыз айтып кеткен тобылғымен кәдімгі кез келген ауруды емдей беруге болады деп. Осының бәрі қате де. Ол ағашта тұрған жоқ, бірінші адамның өзінде тұр. Сен қасиетің сол дәрежеге жетпей, сыған ол ағаш саған қасиетті қонбайды. Мен қандай ағаш болатын? Ол Құранда тұр. Мұса адамға бар, адамның өзіне адам, адам Мұса пайғамбарды дейді, ана бір от көрді дейді. Соған отқа барған кезде сөйтсе ол Рабының нұрына жолыққан ғой. Ей сен мына туа ойпатында тұрсың, кебісің шес деп. Қолыңдағы не деп? Ол мен таяғым деп. Онымен не істейсің дегенде, онымен мен анау қойларға анау ағаштарды қағып жапырағын сөк беремін. Сосын тағы да басқа істерім бар. Олай болса деп те енді таяғын тастайын деп мына ойпатқа деп. Таяғын тастаған екен ол жылан болып қорқып кетіп қашпа сен. Ана таяғыңа қасиет бітті дейді. Енді сен сол мына енді сен осы таяқпен хикмет көрсетесің деп тапсырма берген ғой. Міне көрдің бе ол сонда қаншама жыл сынақтан өткен. Қаншама жыл малын бағып, Шұғайып пайғамбарға жалынып сүйтіп жүріп келіп, кездесіп Алла тағала атты өз қолындағы қарапайым таяқты Алла тағала оған күйге айналдырып берді. Міне осындай қамшының сабы күйге, мейлі ол сен тобылғы болсын, тораңғыл болсын, оның күйесі не болсын, сенің өзің қолың таза болу керек мінекей. Сол дәрежеге жету керек. Ал ол дәрежеге қазір мен тәрбиелеп жатырмын да, біраз жетелеп жатырмын, еркектер бар. Өте қиын. Өте қиын себебі
Енді қарай қамшының емі. Қылышымен жаңағы дүре. Қылың дүре кеңесен, а, дүре біздің бірінші қазіргі осындай көбісі айтады, мен бәрі дүре отырып, тұрғызып тұр. Оған дейін, дүреге дейін дайындық керек та. Кез келген адамды қамшылауға болмайды, соны біліңіз. Өйткені оның өрісінде тұрған сасық иістеріне ана қамшыға оралады, сенің өрісің айналады да, сен өзің жауап тастайды. Сондықтан қамшыға келу үшін ең бірінші намаздар ет керек. Намаздар ет деген не? Сен мына қазір сенің не жүрген аяғыңда мәсі бар, басыңда тастамайсың ғой. Қолың бәрі жауап қой. Осы намаздар ет дейді. Осымен адам денеде тұншықтыру керек. Сосын көп жерлерде адамдар қазір іші сасып жатыр, кейіне бастаса болды. Басында құрт жыбырлай бастайды, ет пен терінің арасында құрт қозғала бастайды. Дереуіне орамалын шешіп тастайды, я болмаса ана аяғы сасый бастайды. Міне осыны меңгеру керек, ең болмаса 40 күн. Қолыңда ана иісіңді өзің иісіңмен жүрген, сонан кейін барып сен қамшыға келуге лайықсың. Бір и сонда сенің сыртында өрісіңде отырған енді сенің өрісің қалыптасады да киімнен кейін. Өрісің пайда болмай, сен оны қамшылаған ол тесік құтықты, ол әшейін нәрсе де мынау тесік шелекке сұйған сияқты. Сен әлі тесіктерің бітеу керек киімменен. Сол бітелді, киіммен біраз жүрдің, сонан кейін иісің енді сен киімінен шықпайтын болды. Иісің шықпайды енді. Сонан кейін бар, енді сен ол бірақ өрісіңде құрт тартырады. Міне өрісіңде құрттар. Енді ол құрттар не қылады? Сен қанша сен киім кигенмен де, киім арқылы бәрі жалғанып тұрады мынау. Ана бір киімнен аз-маз бір сәуле сыртқа шығып тұрады да бәрі. Сол орындар бар. Енді сол қамшыменен ана солардан жоясың. Сөйтіп дене көгереді. Мына ет пен терінің арасында құртты өлтіру керек дейді да. Сол кезде ана сырттан өрістеп тұрған ажырайды ғой. Бүйтіп жерге түседі мына орда. Қарасаң мына жерге не қылсаң, осы жер мысалы қамшылағаннан кейін біраздан кейін қарасаң, бір сағаттан кейін ана қылдар жатады. Ол қылдан ана шашқаның, әйелдердің шашы, ұзын-ұзын шаштар жатады. Яғни әртүрлі мына неде болады. Мынау біреуі шіңшке, біреуі жуан сондай-сондай. Ол адам үстінде сол құрттар кәдімгі шашқа айналып кетеді. Мінекей. Сол бой өрісті болса қамшыны дүремен тазартты, түрегеліп тұрып, ол мына ол ана қамшылауда адамның өрісіменен, ол Құранменен жалғанады. Екі ортада Құран тұрады. Ана зікір салып тұрады Құранменен. Ол бітті ма енді, ол бір неден өтті, енді келіп енді отырғызып қойып, қылышты көрсетеріміз. Қылыштың екі түрі бар енді. Қылыштың екі түрі бар, мысалы, біздің шәкірттерім ол аяққа тұрады. Аяққа тұрған ол өте жақсы ма, рухани. Аяққа тұрғанда ана сол адам арқылы ана өріс енді сен қазір былай айналса, енді өріс былай кері қарай айналады іштегі. Аяқты басып тұрады. Иә, аяқты басып тұрады да, сөйтіп мына өрісіңе кіріп алады да, сонан кейін сені сөйтіп тұрып қамшылап шығады. Болды. Міне ол оны қылыш дейді. Бұл енді ол ауыр анадан көр, дүреден көр. Ана дүреден кейін ол қылыш өте ауыр, сен ішкі өрістерін қозғап бастайды. Ішек, мынау бауыр недегілер қозғала бастайды. Сыртқысын тазартса бұл ішкі ағзалар қозғалады. Осындай енді бұл бір циклден өттің бе, сенің бір ғана нең ғана қышқылың, қара қышқылың тазара ма, ол сары қышқылың ма, сол қуатың тазарады. Оның бәрі екінші, енді осы бір айдан кейін, бір жарым ай ма өзі уақыт өтті, тағы осынан екінші рет өтеді, үшінші рет өтеді, үшінші өткен кезде үш қышқылдың кеңдігі басталады. Енді үш қышқылдың кеңдігі басталған кезде осы үш қамшыны өткеннен кейін адамда мысалы қандай ауру болсын, біреуінде 50%, біреуінде 30%, біреуінде 70%, біреуінде 80% жоғалып кетеді. Мысалы қан ауру, су самыр дегеннің өзі үш қамшыдан өткеннен кейін ана өзіне жағып жібереді іштегі құрттарды. Енді мен подопытный кролик сияқты жүрмін, өзім өтіп айтайын деген сияқты. Білесіз ғой, енді деген мен сізге келген себепті де бір сөзбен айта кетейін. Інілерім қайтыс болып, бірінен соң біреуі сол сізді іздеп тауып, сондай адам бар дегенсің, сіз іздеп тауып келгенде сіз бірден айттыңыз, жеті атада жаңағы үзілген байланыс, үзілген қарғы бар, соны тоқтату керек деп. Қамшы арқылы сіз тоқтаттыңыз. Сіз айттыңыз, аян беріп, аян беріп көрсетеді дедіңіз, тоқтаған. Аян берді, Құдайға шүкір көрсетті, тоқтатты деді. Енді сол қамшы алып атырып, мен өзім жаңағы денсаулығыма көшейін. Кез келген күзде, сосын көктемде міндетті түрде ауырып шығатын едім. Міндетті түрде бір екі күн жатып шығамын, жаңағы қызыл нетіп. Мен оны деген жаңағы орысшалап айтқанда нормальный деп жүрмін ғой ол. Өткен деген жаңағы менің организм перестройка жасап жатыр, ауа райына байланысты деп жүрмін. Ол деген ол қазір ауырмаймын. Қазір деген жаңағы сіздің қамшыны өткеннен кейін мен өзім таңғаламын, өмір бойы ауырып келген адам қазір ауырмаймын. Енді қара, бұнда бұл жердегі бұл жердің иммунитет өзінде қалыптасып жатыр. Осы қалыптыасаң, осыны үзбей сақтап отқаннан кейін, ол мысалы бір 5 жылға созыла ма, 6 жылға созыла ма, мен өз басым мысалы 7 жыл қамшы алдым.
жеті жыл бір-біріміз қамшылады. Сол уақыттарда енді... Жеті жыл? Иә, жеті жыл үзбей осы бір-біріміз. Бірақ ол кезде бұндай дәреже болған жоқ қой. Біз қағиданы, біз өзіміз алғы тәрбие өстік солай. Енді қазіргі жерде дайын қағидасы бар. Қазір ол жеті жыл емес, мүмкін екі жыл болады, үш жыл болады. Бірақ сол мезгілдерде енді саған өмір бойы мұны ауырмайсың. Бірақ енді оның тағы да бір не болады? Ол сен өзің жағдайыңа. Енді әрі қарай сен жеті атаңа жалғана бастайсың. Өйткені бұл дайындық. Сенің ата-бабаң үшінші, төртінші, табыр үзіліп кеткен, жоғалып кеткен аталарыңды ауырмен ауырғандар болуы мүмкін. Мысалы, мына обыр ауыру болсын, басқа неше түрлі аурулар болуы мүмкін де, енді жеті текте. Сол атаңда болады, анаңда болады, аналық жүйеде, нағаш. Сол ана аурудың несі, ана көлеңкеде, ол дозақ деген сол, соны тазарылмай жүреді. Сол дозақтан өткен сол нелер, дозақтан аруақтың басын көтерудің, сол көлеңке саған келеді, саған жалғанады. Жалғанған кезде сенде сол аурудың белгісі пайда болады. Көрдің ба? Өзің білесің, мысалы қылтамақ ауру болатын болса, тұқымда қандай ауру бар, сол ауру келеді. Енді тұқымда мысалы көтерілген жынаулар болатын болса, бір уақыттарда солардың көлеңкесі саған келген кезде, сен өзің өзің қарлы ашуланасың да. Өзің өзің ана іштен боға өзі келеді, неше түрлі айтқың келіп тұрады. Сен соны енді бірақ сенде ақылда иммунитет тұр ғой енді қарама-қарсы. Сен аналарды мынау болмайды деп не басып өткені сенің қазір өрісің, тәнің соған лайық келді ме, ананы жағып жібереді. Сол Құранда оны ашық айтқан. Ондай қасиет ерекше сауырларға береді. Олар жамандықты жақсылықпен кетіреді де, сол екірті тұрған нәрсе өзің досындай болып кетеді. Енді қарамыны иман деген осы. Өліге иман, тіріге береке бер деп біздің сұрайтымыз, біздің қазіргі жынымыз, жынымыздан иман пайда болады. Бірақ біз өзіміздің жынымыз, ол өзіміздің серігіміз ғой. Бірақ соны қуаттандыру үшін біз ата-бабамыздың әруақтарының көлеңкелері, жындық елестеріне жалғануымыз керек міндетті түрде. Ол өзіміздің тегіміз. Соларды қуату сонда бар. Сонда біз не істейміз енді? Соған Алла Тағаладан күні бұрын соған тікелей жалғанып кетпеу үшін біз әуелдерге барып зираттаймыз, әуелдерге сұраймыз. Мен әкешеме, ата-анама Алла Тағала мына иман бер деп сұраймыз да. Біз өзіме сұрамаймыз. Өлерге иман сұраймын. Сонда оларға нұр берсе, сол ана көлеңкелер бізге қатты зиян болып келмейді. Енді қара тағы да сенің дәрежең қазір өсті. Біраз дәрежең өсті екен, тазалып тұрғанын. Енді саған, мына өзің тұқымда тұрған ағайындарың өмірін өткендер бар ғой. Оған саған тікелей жалғансаң, сен қайтадан төмен түсіп қаласың. Міне Алланың нығметі сонда. Сондықтан не істейді? Бұнда айырбас сауда жүреді. Сен құрбандың міне қазір сенің осы өзің кәсібің арқылы сен қазір сауап жасап жатырсың. Осы сауабының жауабын енді қалай береді? Бір әулиенің басына барған кезде сен көлеңкені алмасады. Яғни киім алмасам, зейнеттердің алдында. Сен зейнеттің ғана өрісіңді алады да, сенің орнына саған лайығын ғана береді. Көрдің ба? Қара міне лайығын берген кезде енді соның орнына сенің анау тұрған ағайын туысқандағы тұрған қаралық қуаттар бар ғой, соны алып қалады. Көрдің бе, ана жерде алып қалады, соны дайындайды, келесі келгенге дейін саған дайындап береді оны, өзгерді. Міне әулиенбилер деген, ойпаттар деген біздің қазақ халқының тегінің, біздің болашағымыздың айтқанда үлкен бір ол бір тұрған завод қой бұны. Адамның рухын тазартатын, жанын өсіретін, барлық қазір қандай бала өмірге ұрпақ келсін, сол әулиенбил ошақтардан келеді. Басқа жақтан келмейді солардың. Сондықтан адамдық қасиет болып келеді осы жерден. А енді қазір бізде кез келген уақыттарды біз оған тазармаймыз. Кез келген жерде жыныстық қатынасқа түседі, кез келген жерден жалғанады да, қазір біздің ұрпақтарымыз сондай екі ортақтан келіп жатыр, мәңгітті болып жатыр. Жақсы. Енді деген сіз жаңа қамшының өту ол деген жаңа жынды шығару ғой. Иә. Жынды има ағарту дұрыс қой. Жоқ, бұнда шығару деген бұл жерде тағы қателі. Өйткені мына еркек пен әйел мына некесіз қосылып кетсе не болады ол? Зина ғой, иә? Енді олар бір-біріне анау арам қуаттарымен алмасады да бір-біріне. Анадан арам өтеді, мынадан арам өтеді, сондай болады. Сол сияқты мына жын дегеннің өзі адамдық ақыл арқылы қосылмаса, адамның осы несі арқылы мен айтқан адамдар арқылы көбейіңдер ғой. Сөйтсе мынау шайтандық қуаттармен бір-бірімен қосылып кетеді. Адам ішінде. Яғни соның пер пайда болады. Шайтаннан болған жын дейді. Көрдің бе? Анау шайтан басқарып кетеді. Біздің жынымызды енді шайтан басқарып кетеді. Бұл енді қамшылау деген сол екі ортаны ажырату. Енді жынның күресі ғой. Иә, сол екі ортаны ажыратқаннан кейін ол шайтандық қуат сенің қандық қуатың, жындық қуат сенің кісілік қуатың, сен сол қуаттарың бәрі өзіңдікі. Ана ішіндегі кірген арам малдық қуаттарды ғана шығарады да, ана қуаттың өзі қалады сенде. Оны шығарып тастау деген жоқ.
шар сал деген жоқ, бірақ не күрес қой, күрес. Күрес, иә. Тағы сіз сияқты жаңа тақуалы бір адам бар, сізді таныстырайын, Құда қаласа ол деген. Сіз сияқты, сіздің негізі сөздеріңіз бір жерден шығады, ол адам суретші. Сурет салып, іштегі жаңағы негативті шығарады, жындар жаңағы емдейді. Және сурет арқылы емдейді. Сол адам жаңағы мен оператор болып жүріп түсірдім, сонда жаңағы түсіргеніме біраз сұхбат жасадық ол адаммен. Сол адам мені шақырып жатыр қазір. Шымкент жаққа барамыз, жаңағы Қазығұртқа шығамыз, яғни әулиелердің басына барамыз. Оған деген жаңағы Ресейден бір ғылымдар келіп жатыр, солар барып сурет салады екен. Арт терапия дейді, көбінесе психологтар соған барады екен. Құдай қаласа ол сізбен танысқысы келіп жүр, таныстырамын Құдай қаласа. Сондықтан міне бір жағынан жарнама болсын, бірінші мамыр күні жолға шығайын деп жатырмын 10 күнге. Шымкент жаққа барып келемін, сол жақтан видеоны жіберіп тұрамын, Құдай қаласа көрерсіз. Ол да сіз сияқты жаңағы емдейді адамды, бірақ жаңағы сурет арқылы емдейді. Енді бұны қалай, мынау Абай атамыз айтқанда, қазіргі заманның адамдары әлемге қоспақты бір біріне қуат қоса алмайды дегенде, бұл жердегі дұрыс, біз кез келген нәрсемен жақсылықтармен бір біріміз қуат алмасамыз да, қуат алмасу арқылы мысалы сөзбен емдеуге болады да. Сөзбен емдейді, сен бір айналайын деп сол сөзбен алсаң, адамға бір жақсы бір не кіреді, бір жақсы өзі көңіл күйі көтеріледі, бір ол олайды, бәріне құтылған сияқты болады. Сол сияқты қазір мынау емшілердің жасап жатқаны бар, мен сені емдеймін дейді да, бір бірінен айналады да, болды сен анау емдеу анау Ақтөбеде қадырата дейді, сен болды емдеудің дейді да, анау сөйтті, оны бір тұрған бір адамға берген бір гипноз сияқты нәрсе ғой, ол шынымен анау бүйрегі жазылып кеткен, бірақ бұлардың бәрі уақытша нәрсе да. Бұл жерде неге, бұл қазір заман болып, бұл жердегі анау тұрған анау арам шөп қой, сенің анау қазіргі адамның өзі тұрған бақша қой, сол егін арасындағы анау арам шөпті сен соны құртпайынша, ол арам шөпті әшейін жылпыса, оның тамыр қалса, ол бәрі қайтадан өне береді. Сондықтан енді дұрыс, оны рухани тұрда адамды мынау тәрбиелеу керек, адамды осы бір неге бағыттау керек, ол кісілердікі әзір төмен дәрежеде. Ол керек, дұрыс, осылай қалыпты осында. Бірақ сол емделген адамдардың бәрі айналып келгенде, мына тәндегі тұрған құрттарды өлтіру, тәндегі тұрған жыланды өлтіру, олардың бәрі аруақпенен, осы орданменен байланысты да, соған әрқайсына әртүрлі бір не керек. Сондықтан енді бұл жерде біз жеке-жеке жаңағы біреуіміз мысалы дәрігерлер сені отаменен жасаймыз деп жатыр, дәрігер сені деп, біреу шипагерлер болады деп, осылардың бәрін бір жүйеге келген кезде ғана ғылым пайда болады. Көрдің бе? Біз қазір бас-басымызға шетімізде не болып келеді да, осылардың бәрі неге жанды өсіруге қызмет болу керек та, соның өмірге киелі ұрпаққа келуге қызмет. Адамның ұрығы әйелдің болсын, еркектің болсын, ұрығы тазару керек, ол өмірге енді біз номадтық ұрпақтар әкелуіміз керек. Қазір барлық мақсат та нәтижеде сол бір өмірге номадтық ұрпақ әкелінеді ме, сенің қаншама істерің бәрі көзі босқа қалады да. Енді ақыретті босқан ақыретті оның жауабы бар ғой, бірақ соң Құранда 24-ші сүре 31-ші айт болды, анда айтқан ондай жарық деген, ондай жарық бейне бір інжу мажан сияқты әйнектің ішінде деген. Оған шығыста басыста жоқ жейтін майын тамызса деген, ол әлемге жарық белгі тұр деп. Онда нұрдың мысалы деген енді, олар ойпат жерде болады деген. Мен көрдім ба, мына әулие әмбиелерін, міне көрдің әулие әмбиелерін, ең сол әулие әмбиелер жұртқан нұрларды біздің әйеліміздің ол жаңағы інжу маржан сияқты деген сөз әйелдің екі жатыры болады, бірі інжу, бірі маржан. Мінекей сол екі әйнектің ортасында тұрады дейді. Міне сол нұрды әйелдің жатырына кіргізу керек. Мінекей міне біздің барымыз, қызметіміз сосын дейді, бейне дейді, оған батыста шығыста жоқ зейтін майын тамыса дейді. Зейтін деген зейтін ағашы әйелдерден 10 рет алмасып тұрады, біз ана ұлдың жақсы болуы нағаштың деп соны айтқан. Мына еркектердің ұрығының тазалығы сол зейтін майымен өлшенеді, соған тамыса дейді, ол әлемге жарық, әлемге жарық беретін, әлемге осындай шыңғысхан бабамыз сияқты өмірге номадтық ұрпақтар келеді деген сөзді Құранда соны ашық жазып қойған. Олар енді ойпат жерде болады деген, ойпат жер деген әулие әмбиелердің бастарында. Сонда біздің қазіргі барлық мақсатымыз, біздің ұлдарымыз, қыздарымыздың, осы қызымыздың жатыры таза болу керек, алтын бесік болу керек, жан нұрды
қазақта айтқан жақсы қызың жатырында алтын безгі деп. Ұлдарымыздың белінде кәдімгі зейтін майы болу керек, қуаты болу керек. Мінекі осы, осындай біз дәрежені жеткен әлемдегі алғашқы ел болу үшін бізге қазіргі жағдайда мынау біз осы Айболат Данияның өзін осы жеткізуге тырысып жатсың ғой, бірақ бұның бәрі әрең мына теңізден алған тамшындай ғана да. Бұған бір-бірімізге бірлік керек, зерттеу керек, халық осы жолға шығу керек. Қазір ел біліп қанша өзі біз осы дүниеменен қазақ халқын көркейтеміз дегенмен де енді бітті ғой, көрдің бе ауайымыз қандай болады. Бізге қазір рухани жаңғыру ол ел біліктің ақшасыменен, ел біліктің сен мұражай ашуменен, оны көтін ашқан шалбарларың бар, сен бар, ғана бар, қадыртумен емес, ол рухани жаңғыру әр адамның өзінің ішкі дүниесінен басталады да. Әр адамның өзінің жауапкершілігінен басталады мінекей. Жақсы, дұрыс аға. Осыған біз келуіміз керек. Жаңа қылышты көрсетейік. Иә, дегендей. Ал енді деген қылышты отырып алады. Иә. Енді сен Құран оқып, жаңа қолдың тілеп тіледің, елдің алдынан аласталып келдің, кіреберістен ме деп. Жалпы неғанда ол бірінші сонан бастап аласталу. Сонан кейін Құраннан сен тілеп тілейсің. Алла тағала осы дертіме шима иманға қуат береді. Сонымен бірге тағы өзім бір тілегім тілеу керек те, өз басында тағдырдан не қиындық болып жүр. Оның өзі жалғыз тек қана мына шипа ғана емес, ол сенің мына оқыған намазың болады да. Сол тұра отырасың, өйткені бұл жерде жалғанып тұр, бұл жерде не алып тұр. Сол әрбір келген сайын мысалы неше рет, мысалы біз енді саған 14 не болды ма, 14 емнің ішінде сен 14 рет тілек тілейсің, сол 14 сол тілегің 14-тің ішінде сол қабыл болады. Сондықтан өзің бір керек бір тілек тілеу керек. Міне оны мына көп қауым біле жүрсін. Енді бұдан кейін екі адамның несінен тұрады? Мен де тілеуім керек. Міне көрдің, мен сен үшін Алла тағаладан сұрауым керек. Алла тағала, өйткені қуат қазір мен арқылы өтеді ғой Алланың беретін. Міне сондықтан мен өзім соған ұқсас сұраймын. Алла тағала мінекі жәрдем бер. Ақпайға Айболаттың осы дертіне шипа иммуна қуат қос деп. Тілеген дұға тілектерін қабыл ет деп. Мен қазір енді өзімнің мына аузыма салған ата бабалар аруақтарын айтып, мен енді тілек тіледім. Иманына қуат болсын, осы шипа беруге Алла тағала бізге рұқсат бер деп. Сонан кейін енді әр неде мынау қазір мына жерде аз, мен енді Қызылордада жинап жатырмын да, сөйлеп жатырмын. Қамшының қазір 9-10 шақты түрі тұру керек. Бұл жерде мына шамалғаны, сол қайсысы не қылады? Әр деді ауыстырып отыру керек мінезіне қарамай. Сонан кейін енді еркекке мінекей, еркекке оң жағынан отырады, әйелге сол жағынан отырады. Иә, сосын көп жағында мынау жаңа айттым ғой, мынау қылыш деген мынау менің қайымда аяғымда мөр бар, маған болмайды, мына балтыр ашылған. Балтыр ашылған деген бар, ол балтырда еркектерде мынандай перде болады. Мына перде болады да. Сол перде менде бар, ана аяғымда не қылмайды дегенді, соны теріс көрсеткен, қазір мына шолақ шалбар киіп жүрудің өзі соны көрсетті, мен аяғымда перде бар деген сияқты. Ал жалпы қазақта аяқты күткен, мәсі киген, ана пердені не қылмау керек. Сондықтан маған саған аяғыма тұра алмайды. Соны маған енді зікір арқылы. Менің ерекшелігім сенің енді өрісіңе, сенің ішіңе кіріп зікір арқылымен бірге саған не қыламын. Сол кезде сен ана өрісіңе кірген кезде сендегі болып жатқан неше уайым не соның бәрі маған келіп отыр, мен сезіп отырамын да. Сосын қазір қамшылағанның өзінде сенің ішіңдегі ана бүкіл қозған ана қозғалысты маған да салып отырады. Мына кит қалып құлады, кейде жібермей қаласың, соның өзінде мені айқайлап жүр хө деп кәдімгі шығарып жүрмін. Осындай жерде бір құбылыстар болады да. Енді оны неге айтып отырмын? Әр нәрсені қазір енді діншілер айтып жатыр ғой, менің тарихаттарым масхабта жүрмін деп та, сенің намаз бар хикметпен байланысы болу керек та. Намаз оқуың оның хикметі болу керек. Сен енді зираттардың оның хикметі болу керек. Хикметсіз ешқандай онда Аллатан бекімейді. Бәр нәрсенің өзінің хикметі болу керек. Сондықтан қазір енді сен хикметін байқап жүрсің ғой, осы қанша рет енді осы төртінші жылын өтіп жатсың. Оның әр ненің өзінің хикметі. Мысалы осы төртінші жылды бітіргеннен кейін сенің оның міндетті түрде хикметі болады. Басқаша. Иә, басқаша. Иә, кейде әр ненің өзінде де әр алған емнің өзінде хикметі болады. Сол Алланы тану деген хикметін сез деген Абай атамыз айтып кеткен нәрсе. Барлық нәрсенің өзінің хикметі болу керек. Иә, хикметіне жолығу, яғни ол жүрек тазарып жатқаны.
ал жүректегі 200 чакра сол әр нені хикметін оқып отырады міне. Сүре оқисыз, қандай сүре оқисыз? Біз аятын көрсе оқимыз қазір. Сосын міне әуелі не нәрсені мынау қайта зираттаған кезде дейді, сендер бейіт ұстамаңдар, өйттіні осындай бір масқаттық, бір надандықтар бар да осы діншілердің. Қар нәрсені қазақтар бірінші Алланың есімі, мына бейітті бар қолын қойған кезде, мысалы онда ля иляха илля мухаммад расулла дейді да, Алладан басқа тәңір жоқ. Мұхаммед деген деп сонда қойған сұрап жатыр деп көрсетеді. Ол жоқ, сол оныңызға ана қол қойып кәлима не қылу зікір, зікір айтасың да сен. Сондықтан зираттаған кезде қайдан қой бірінші ля иляха илля мухаммад расулладан бастау керек та. Қана сосын сол сияқты міне қазір сүйленгеннен кейін мен саған тізеге қолын қойдым, мен ішіне зікір айтамын. Ал енді аузунәгіне шайтан ражим бисмиллахи рахмани рахим Әлхамдулләхи раббиль рахмани рахим малики йаумиддин яқна ғуна яқна сайқра сыратан мустақим сыратан мәнған тағалин ғалмағын кимгілан лани алиф лам мим саликан кита райба фи худан лимуттақин аллазина имна бил ғайб ويقمنا الصلاة ما يرزقناه من تغن والذين إمنا بما أنزين أولئك وما أنزين من قل وبالنخر الديك من قل أولئك الله دم ربيك أولئك هم المفلق والخوف شخ الله لإن خل رحمة ورحمة الله والله لا يجن الله لا يجن خمد الله والله لا يجن والله والله لا يجن خمد Аллаху ла иляха илля Аллаху ла иляха илля
Енді қамшы өтіп кетеді еттен. Иә, өтіп кетеді, өткен оны кезең адам шыдамайды. Төзімді адаммын, бірақ маған да өтіп жатыр да. Иә, ол өтіп қорқыныш кер. Айналып келгенде, мына көрдің ба, шашау бар, нез бар, мына бұның қолы қатып батпайды ешқандай. Ішіңе ешқандай бір дақ та түспейді. Сосын қара енді жаңа мына зікірдің кезінде, ол сенің хикметің сезім, мен сезем хикметін. Сенің өрісінің жағдайын, ана қосылған үш түрлі қозы қосылады дейді. Ал қарасын кейде бір керемет бір не болады сенде, қазір саған қозы қосылып, қобыз қосылып тұр. Қобыз? Иә, қобыз қосылып тұр. Қобыз тұндар мұл шаңалып тұр. Сол енді қара, қобыз қосылып тұр, саған үн бар, яғни сенің өрісіңде үн бар деген сөз. Яғни түспен жалғанып атсын, көрініп тұр да тазалығың. Ал кейбіреулерге не болған кезде жаңағыдай жауап тастайды. Қалғынып не қодырасың да кіргіздірмейді, өйткені мен арқылы қуат келіп жатыр ма, жаңғырып қобызған сен ол қуат саған кәдімгі лақылдап келіп жатыр. Мен өзі терлей бастадым жаңағыдан. Ал кейбіреулерге жауап тастайды. Соның әр адамға әртүрлі бір хикмет. Соған қарап біліп отырасың. Бұл жаңағы Құран аяты, аятул курси осы қуаттардың айтқан бір өткізгіш бір жаңағы несі көзілдірігі. Ең бір құрметті көрермен бір аттар аунайды ғой. Аунағаннан кейін бір сілкінеді. Бір сілкін келіп тұрады да осы қамшылағаннан кейін рахаттанып қаласың. Жаңағы қобыз үні ол да рас. Өйткені осы жаңалықта ғана тірілей бір қобыз шыға бардым. Қобыз тыңдадым. Анан қобыз тыңдағанда рахаттандым ғой, көзім жұмып отыр. Міне көрдің ба, енді сенің өрісіңде үн бар, ол ана ішкі дүние ғой. Ана өрісті солай тексеріп отыруға болады. Бір енді қара, енді сен жақындап келе жатсың. Бірте-бірте қазір ана өзінің ана суретшіге де барыпты, өзінің рухани ішкі дүниені тәрбиелеп жатқан шығар. Енді ана болып бұның бәрі неге бұны маңдай көзге келіп тіреу керек та. Мына қазір көп сұрақтар туындап жатыр да, оның әулие қандай болу керек деген, әулиенің маңдай көзі ашық болу керек, тірі әулие міне. Қазір мейлі сен тарихатта бол, мейлі басқа, мейлі имам хазірет болдың, мейлі елбасшы бол, мейлі қойшы бол, маңдай көзін ашық болу керек. Сол маңдай көзін ашып қазір дайындап жатырмын деп мына отырып. Осы мысалы төртінші неғылдың да енді тағы осы маңдай көзі сол жеті қамшы, мына жеті циклдан өтеді да міне. Біздің қазір ақ мұсылма маңдай көзі ашылғаннан кейін сенде ана көбейінде ол немен ана әулиелік дәрежедегі ақпараттарға өзің жалғанасың да. Ешкімнен сұрамайсың, кез келген сұрағыңа жауап аласың намазда. Болмаса саған көрсете қояды. Намаздың үстінде көрсетеді. Яғни бұл мына кезіндегі кімнің Құранда жазылған ғой, жаңағы тұрып қай пайғамбар жаңағы тұрып намазында сұрады, сол кездегі періштелер келді. Яғни сен періштелермен өзің жалғанасың дейді. Бұл Құран аятында 6-шы сүре 111-ші аят. Сендердің алдарыңа періштелер түсіремін, өлілермен сөйлестіремін, сонда сендер нанушы емессіңдер деген мінекей. Барлық нәрсені жинаймын деген. Көрдің ба, ана қазір басқа мына жерде шамалдан келді. Яғни баста тұрған қамшы өзі деп тұрады. Біз қамшы мына жерге ұрамын деген жоқ. Тек қана санаңа салады, соған қамшыны бағыстайды, сол өзі іздеп тұрады, тауып алады дейді. Кейде барады да сен ұрады болғанмен басқа жерге барып кетті, өзі барып айналып барып. Ал енді ол ана өзінде дене қарсылып тұратын болса, ана қамшы келіп алып өзіндіге ұрады, бетіңнен сарт еткізіп мә саған деп. Ондай да болады. Ол жаңа енді менде ондай бола қоймайды, өйткені өрісімді қалды ма, қанша тәжірибем бар. Ана енді бастап жүргенде қарасам өзін өзі ұрып жатады да. Анамның қолынан өзінің бетін тартып жібереді да. Ана лақ деп жібереді өрісін. Кейіс сияқты да жібермейді. Бұндай осындай ана перілік не ғой? Жақсы енді деген көрермендерге жаңағы енді не болсын деп жатырмын ғой. Иә, бұл енді осының үлкен бір бұл да үлкен енді жаңағы бір жүз рет естігеннен бір рет көрген, иә, бір рет көрген жақсы да. Мынау қамшы деген не, зікір не деген не, зікір деген не, осы қылыш деген осылардың бәрінен өту керек. Енді айналып келгенде бұның бәрі бір қорқып шошитындай дәреже емес қой, халықтың денсаушылығына. Кез келген қазақтың бір 10 еркектің біреу қамшы ұстайтын болса, қазақ халқында өмір ауырмайтын халыққа айналамыз да біз. Әлі сол. Бізде мына аптекті бүкіл алған жоқ болса болады. Әлі сол. Соған жетейік.